Ал, достар, видеоны бастамас бұрын сендерге Карл Kz деген баланы ұсынамын. Бұл балада 13 подписчик екен. 13 подписчигін көтеріп, одан да көтеріп тастайық. Міне, мен тіркелдім, 14 болды, достар. Міне, бұл бала Free Fire'дан, TikTok, Minecraft, сондай әртүрлі видеолар шығарады. Сендер активностьтерің жоқ, сондықтан онша видео шығарып жүрген жоқ. Осыны хотя бы 100 подписчикке дейін жеткізіп тастайық, достар. Мен сендерге сенемін. Тездетіп тіркеліп, тіркеліп, тіркеліп тастайық, достар. Мына бірінші видеосына кіріп, «Зикодан келдім» деп жазып кетейік. Сендерге сенемін. Ал олай болса, біз видеоға кеттік, го! Ассалаумағалейкум, аға. Ассалаумағалейкум. Чемодан бар ма? Чемодан, иә, бар. Қанша теңгеден? 120 доллар, 300 доллар, 400 доллардан бар. Мен ақшам береді, маған 120 доллар ұстап беріңізші. Мақұл, міне, сол жағымда тұр, ала бер. Чек жазып берем, соны кассаға барып төлейсің. Болды, ала бер. Жақсы. Достым қашан келеді екен? Ё-моё, күтіп шаршап кеттім ғой. Досым, досым, мен келдім. О, досты, келдің ба? Иә, келдім. Кән, тауарда келдің ба? Тауарда келдім. О, чемодан қалып, видео түсіріп тастап ема. Кән, беш. Міне. О, болды. Осымен видео түсіріп тастайық, а? Жүр, ішке кіріп бастайық видеоны, жүр. Бастайық, бастайық. Жүр, жүр. О, досты, келдік. Кән, мен қазір каналдан, ютубқа қосып жіберейін видео. Қосыр, қосыр. О, болды, қостым, достар. Ке, міне, енді чемоданды түсірейік, иә. Давай, бастаймыз. Барлығыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Зико, және де менің қасымда Шәке Ютуб. Сәлем, достар, сәлем! Достар, бүгін біз видео шығаратын боламыз. Аукционнан чемодан сатып алдық, достар. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, осы чемоданның ішінде не бар екенін алатын боламыз, достар. Достар, қаншаға сатып алдық? 120 долларға. 120 доллар, достар. Ақтаймыз ба, соны көреміз, достар. Ал міне, қойдым. Ема, достар, ақтай ма екен? Кән, ішін тексерейік. Ішінде, кән, не бар өзі? Ойбай, киім шықты, достар, қара. Кән, не киім? Кән, маған берші, киіп көрейін. Мә, киіп көр. Білмеймін, қыздікі ма, баланікі ма анау. Саған сия ма екен, размерің сенікі ме екен? Киіп көрші. Иә, тура менікі, тура. Мә, әдемі жарасады саған. Кән, басқа не бар? Ойбой, мына жақта. Ақтамайды ау осы. Е, басы ақтап жатқан жоқ әлі. Мен, кән, мен киіп алайын. О. Мынаның ішінде онша ештеңе жоқ, достар. Иә. Тоқта, тоқта, мынау не? Су тауып алдым, достар. Не су? Кән, ана бутылкадегі су, мә. Ішіп қарайын ба, ішпей ақ қояйын? Ішеміз ба? Жоқ, ішпей ақ қой. Бұл не, арақ, шарап болып қалса. Иә, тағы денсаулығымызға жаман болып жібер. Тастай салайық, а? Иә. Тастай салайық, не керек те емес қой бұл. Тастай салдым. Ну, не бәле, досты, түк ақтап жатқан жоқ мынау ше. Иә, кеше мен далаға шығып, достарыммен бассейнге барып келемін, тұмау тиіп, ауырып қалдым. Енді өзің ғой, неғып шығасың, саған барма дедім. Ойбой, достар, тамақ шықты ғой мынаның ішінен. Не тамақ? Қойдың еті, балық. Е, мынау жеп көреміз ба? Өзің біл, мен жемеймін, тойып тұрмын. Мынау тағы не болып кетті бұл? Тастай салайық қой. Мен кеттім тастап келші. Болды, достар, тастап келдім. Түк жоқ ішінде. Е, мына тағы сасып кеткен ба деп қорқып тұрмын. Не бар? Мынау не? Опа, мынау не? Бір бәле тауып алдым, достар. Не ол? Мынаны тағы тастаймын. Ішіп қарайын ба? Бұл ішетін емес, білмеймін. Ойбай! Ой! Шашылады. Не мынау? Кән. Түк зияны жоқ. О, давай, кән, бәрін шашып тастайыншы қолымдағыны. Болды, кейін тастай саламыз. Мә, тағы тамақ шықты. Не бәле мына? Тамақтарды тастай салу керек. Мә, достар, тастайсың ба? Әкел, берші. Мә, ана жаққа тастай салшы. Тастап келейін барып. Ана жаққа қоқыстарға тастадым барып. Жаман ғой мынау. Мынаның ішінде не бар екенін көрейін мен. Достар! Не болды? Не, мынаның ішінде? Алмаз. Иә. The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me. The beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it Достар, достар, жүр. Ема, күшті, иә? Ақша тауып алдық. Көп ақша Ема. тауып. Мынау қанша болды, жөнді санамадық та, иә? Иә. Кеш санайықшы. Тез санап алайықшы. Ема, досты, көрдің ба? Неше болды? Қанша? 200, 500 доллардан. Ема. 150 долларды 500 доллар қылып шығарып алдық. Өйтіп мынаның ішінде ящик, не? Ойбай, жөн, тағы да бар. Қой. Иә, қара. Ема, алтын бар ғой, алтын. Мә, екі бармай бір реттен бара салу керек еді. Мә, көрдің ба? Мә, ана алмаз, ойбай, кешір. Алмаздарды көрдің ба? Ема, қарастай. Жүр, мә, екі сосын өткізе саламыз, иә? Иә. Қой. Кейін, видеодан кейін. Ау. Достар, ештеңе ой. Мынау не? Мә, тастадым саған, достар. Не ол? Білмеймін. Алдың ба? Жоқ, А, алдым. мен де қалып кетіпті. Мә, тастадым, алып ал. Амал. Ей, достар, Не болды? қай кеттің? Мен жоқ болып кеттім ба? Көрінбей қалдың, кәні мен де шылыш. Ей, үстінде киімдерім көрініп тұр, ішінде тек миымда ғана. Мә саған. Сиғыр. Кә, жаңа киімдерді киіп алшы, сол көріне ме екен? Сол киімдер. Кәні киіп ал, қаяқтасың? Міне, міне, міне. Мә, Ебай. невидимка. Контент болды ғой, контент мынау деген. Достар, зеле тауып алдық. Представляете, зеле. Юху. Достар, қалай көрінбей тұрмыз ба? Көрмейміз, достар. Кәні, давай киімдерімізді шешіп тастайық. Шешіп тасташы. Көрейік кәні. А, досты, мына мен талай нәрсе істеуге болады ғой. Сен қаяқтасың, досым, сен көрмей тұрмын мен. Ана жаңа чемоданның үстінде тұрмын. Қазақтан киімдерімізді киіп алайық. Давай, мен киіп алдым. Киіп алдым, мошки. Дамыдық, достар, дамыдық. Қой, енді мынаны өткізіп, біраз ақша жинайық, а? Достар, ал достар, кел видеоны аяқтайық. Бергесі, достар, берге, берге. Тез видеоны аяқтап жіберейік. Мынаны сындырып ала салайын. Е, мынасын қылсын аламын. Достар, ал видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Мынаның әлі де құпиясын ашатын боламыз. Сендерге видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар. Мінекей, бүгін біз неше түрлі ақшалар бәрін алып алдық, достар. Керемет болды, иә? Иә, керемет болды. Ема, осы үшін лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар. Кән, бүйтіп алып ала салайын. Міне мына чемодан. Чемоданның достар. өзі сыйлық қой бізге. Жақсы, достар, давайте. Юху. Болды, достар, мынаны аяқтайтын болдық, ә? Жүр, тез-тез кеттік па? Кеттік, тез анадан бәрін өткізейік. Жүр, кеттік. Ебой. Жүр, жүр, босай. Батырым, батырым, батырым.